Құрметті әріптестер, құрметті үкімет мүшелері. Кеше ғана біз мына балаларды қорғау күнін атадық. Мен айтайын дегенім, қорғау күні емес, кеше бағалар мен ата-аналарды қорғау күні болды. Саябаққа бардым кеше, орталық мына жол бойы тізілген, моншақтай тізілген кәсіпкерлер, жеке кәсіпкерлер. Сол тең жартысы салық төлемейді. Тең жартысы. Бұл не деген масқара? Мен түсінемін енді, кәсіпкермен бір бөлек әңгіме. Кәсіпкер ол жасайды, еңбегін салады, оларға салық жеңілдігі болсын, барлығы болсын. Бірақ ана жол бойы тұрған алып сатарлар ғой. Кеше бір кемпір келді ауылдан, өзінің пенсиясын жинақтап, немерелерін қыдыртайын деп 50 мың теңге қалтасында ақшасы бар екен. 1-2 сағатта жоқ болды әлгі ақшасы. Жаңағы су сабыннан көпіртіп, жаңағы ауаға үрлейтін ойыншықтың бағасы 3 мың теңге. Оны ана көтерме саудада ол 1000 теңге ғана тұрады. 2000 теңге қосып сатады жаңағы алып сатар. Содан кейін жаңағы су сабынға қосылатын тағы бір 300 теңгенің нәрсесін 1000 теңге қылып қосымша сатып отыр. Мен айтып отырмын, сіздің қайда кассалық машинеңіз қайда? Каспи QR-ыңыз неге төлетпейсіз? Неге сіз аударымда отырсыз? Сонда сіз ақша төлемесеңіз, салық төлемесеңіз, зауыт қайдан пайда болады? Ел қалай байиды? Десе маған айтады, мен керек жоқ маған, бұл маған қызық емес дейді. Міне, біздің жеке кәсіпкерлердің патриоттық көзқарасы қазір. Мен барлығын айтып отқан жоқпын. Бірақ бақылау жоқ. Бақылау жоқ. Кеше шіркін қаншама адам жүр, ақшасынан айырылып. Көбісі көздері мөлтілдеп, балалар кетті. Ата-әжелері көмектесе алмады балалардың, ақшасы жоқ себебі. Мыңдап қойып қояды бағаларын. Кім қадағалайды оны? Міне сондықтан да мен баяғыдан қақсап келе жатырмын. Осы біз салықтық бақылауды қашан қолға аламыз? Неге біз сауда орындарының, сол саябақтың әкімшілері кеше неге жүрген жоқ? Не баға арзан болу керек, немесе баға қымбат болса салық төлеу керек? Әңгіме қысқа. Міне сондықтан да құрметті әріптестер, мен осы ұсынымға осы жеке алып сатарларды, мен кәсіпкер емес, алып сатарларды айтып отырмын. Міне алып сатарларға кішкене салықтық бақылауды күшейту керек. Рахмет.